квартиру, вытащи меня, мам. Дальше не лезь больше в асфальт. Обещаю, мам. Я же тебя никогда не брал. Это Алдик, это мой близкий. Сегодня он откинулся из тюрьмы. 100-200 доз, это вообще не серьезно. Давай тур замутим. В каждом городе мы будем толкать по 10-20 килограмм. Йоу. А схема хорошая. Езди сквози. Он теперь никогда не снизит себя. Мы заработали бабки, и мы заработали много. Алдик, нет у тебя вариантов. Да, в этот же момент я такой қанағаттандырылмандықтарыңыздан. Слава үлкен қыздарды жақсы көреді. Болай ол маған. Слава ұлты басқа болғанмен, негізі в душе қазақ қой. Қазақтың қыздарын жақсы көретіні бар еді ғой. Ей, мен Славаның бірдеңесін білмеймін ба деп жаман болып қалдым. Семьясы бар ма? Не ол айтсаңдаршы. Оның бәрін бүйту керек еді. Айо, қыздар мен жігіттер, есілші, бұл Қарапайым каналындағы Қарапайым шоу. Ведущий Руслантай, бізде красавица, умница, актриса, всеми любимая, еще подписчицасы көп, еще ең дорогая актриса кейбір киностудияларда. Да. Жазира. Рахмет. Және де біздің жұлдыз, стендаптағы жұлдыз, Россияны да, Қазақстанды да, СНГ-ді бәрін айырып жүрген, болашақта Jay-Z'дің жағында көретін мужиктердің бірі Слава Никифоров. Ну ладно, да, это приятно. Да, я согласен. Слава еще қазақша стендап түсіріп бастады, вообще кайф. Мен шындап айтсам, мен қазақ тілінде бәрі түсінем, бірақ мен көп сөйлей алмаймын. Сол себептен ешне сұрамаңдар менде. Прикинь, позволь заметить, короче, некоторые пацаны смотрят на твои стендапы, и у них вот это национальное просыпается, и глаза слезятся, прикинь. Серьезно? Потому что ты просто на казахском заговорил. И шутки смешные, типа, говорит, в конце. Типа, у меня аж мурашки по коже. Для меня это не было, знаешь, что я внесу в какой-то вот такой вклад. Потому что для меня это было вот, помнишь, я говорил, просто ходил, я такой, надо выступить на казахском. Негізі бар ғой, мен всегда айтам, Слава ұлты басқа болғанмен, негізі в душе қазақ қой. Так есть. Өзіміздің шамалғанның қаздармен төбелес жүрген. Так и же есть, потому что тебя же формирует культура. Конечно, да. А я вырос в этой культуре, как я не помню момента, где я был бы, не в Чемалгане. Понимаешь, я включился в эту жизнь уже там, где говорят на казахском. Поэтому... Я что-то еще в последнее время не люблю говорить, құрсын қазақ, ол жаңа қазақ деген. Слава ғой, короче. Бұл Слава. Все, воспринимайте его как Слава, короче. Келген қонақтар бір туралы история айту керек. Чем больше куташарства, тем лучше для всех, короче. Екі звезда кезінде мен танығанның алдында бір-бірін таныған екен, білмеймін араларында не болып болмаған, бірақ, короче, екеуі бір-біріне деген қарым-қатынастары күшті, короче. Біз негізі Славамен Москвада танысқанбыз. Ойба. Мен декабрьда енді көшіп барған кезім. Қай жылы? 2021 ма? 21-дің аяғы ғой. 21-дің аяғы Москваға көшіп барам оқуға. Оқиым деп, квалификациямды көтерем. Театрал? Иә. Актерский оқиым деп, менің маңдайымда. На бичарашные курсы пошла. Если бы не я, брат, если бы не я. Вот такой куташар, да, будет? Если бы не я, брат. Знаешь, какие курсы? Можно я скажу, какие курсы? Синергия. Актерские курсы. Синергия. Это, слышишь, там они хорошо упаковали этот курс. Короче, презентацию сделали, брат. Мен Алматыда отырып курс іздеймін ғой, вслепую. Там, Гуглға жазам, актерские курсы Москва. Там, ГИТИС, Щепкина шығады, бәріне оқуға түсу керек. А мен уже, короче, возрастпен келмей тұрмын, мен актерский оқуғаш, высший оқуға. Сен, по идее, самоучкасың да? Иә, мен маңдайымда не училась деген клеймо бар.
оқымаған актриса деген ше. И ол бір площадкаларда біреудің аузынан шығып қалған кезде маған тиіп кетеді да. И мен ойлаймын да, бір күні аяққа тұрайыншы, барып оқып келем. Чё вы там, не оқисыңдар вообще? Мне интересно. Я никогда не была студентом. Я сөйтіп Google'дан іздеймін, табам, ақшам төлеп қоям, билетімді алам, сөйтіп ұшып барам, курсқа барам. Что-то МХАТ имени Гоголя бар, Москвада, Тверскаяда ма. Қақ ортасында ғой, күшті театрдың артына кірем ғой. Сөйтем былай, осындай помещение, әппақ, бәрі айна. И мен сияқтылар емес, о жақта врач, психолог, сосын бір семьянин, бір әртүрлі возрасттардағы адамдар жиналған да. Просто для себя. Иә. Бәріміз таныстырып жатыр ғой. Вот. Я бірдеңке, я Инесса, бірдеңе деп айтып жатыр да. Я Жазира, да, откуда ты, Жазира? Я с Казахстана, я ради этих курсов прилетела. И бәрі вжук деп қарайды ғой. Ты ради нас прилетела, деп ана организаторлардың өздері, деп ше, таңғалып. Мы такие масштабные. Я говорю, я в Гугле ваш нашла. Қанша төледі? Қанша төледі? Миллион. Рубль? Жоқ, теңге. Миллион теңге. Миллион рубль деген жоқ менде. Миллион теңге. Мен майға дейін оқуым керек. Сөйтіп бірінші сабаққа барам. Разминка жасаймыз, бүйтеміз, короче, алдап сулап қайтарып жүреді. Ладно, я ертең басталатын шығар деймін ғой. Екінші сабағына барам, тағы бірдеңе істеп қайтарып жүреді. И оның бәрін мен білемін да. Мен так істеп жүрген нәрселерімді өзіме шайнап беріп отыр да. И мен ойлаймын ғой, что-то мен бір жерден қателік істеген сияқтымын деп ше. Біртүрлі сезім, знаешь, чувство обманутости. Конечно. То есть меня никто не обманывал. Это мое впечатление об актерской... Ты МХАТ увидела и подумала, что это типа... Да, об актерском обучении, оно такое, типа, Москваға барсаң, саған деп ондай бір Хогвартс құсап бірдеңе болып кетеді деп ойладым да. Скучно болды, сөйтіп қазақша стендап болатын болды. Москвада? Иә, казахи в Москве деген чат, инстаграмда парақша бәрі бар. Қазақша емес, это, короче... Казахи деген. Казахи в Москве деген группа бар. И, короче, там было заведение, где просто делали, типа, как знаешь, стендап Казахстан. Все из Казахстана собирались и делали стендап. И вот она туда решила пойти. Вот ты расскажи, я потом расскажу. И Қазақстаннан келген стендаперлар ғой. Сол жерде келдім, орын жоқ, өңкей қазақтар. Бәрі өзіміз ғой деп андай, білесің ба, шетелде қазақтарды көрсең, как будто сені жыл тартатын сияқты чувство ғой. А ол жақта ондай емес. Жоқ, ондай оған жоқ. Бәрі бүйтіп ше, андай түрі қазақ болғанмен ұрыстанып кеткен қазақтар болады ғой. Әңгіменің ашығы керек, все такие. Что, кто деп, еще мен ешкім танымайды, вообще абырой жоқ. Андай сүмірейдім де қалдым бүйтіп. Сосын официанткаға айттым, вы попросите кого-нибудь, можно я просто подсяду? И өзімдікін өзім төлеймін, бүйтіп, күліп ойнап қайтып кетемін көріп. Сөйтіп біреуге айтты, бір балалар отыр екен талпа, солардың қасына келіп отырдым. Сөйлессем нормально болады, Мұрат деген Жаңаөзеннің баласы. Әлі күнге дейін доспыз. Мұрат? Иә. Сөйтіп заобщались. Қарап отырық стендап. Соны бір кезде Слава шықты. Ананы айтып келе жатыр, мынаны айтып келе жатыр. Я чувствую, андай өзіміздің колоритті айтып жатыр да, кәдімгідей қазақи ауылдың әңгімесін айтып жатыр да. Бір кезде Назарбаев шутить етіп бастайды. Шутить етіп жатыр, мен бүйтіп қарап отырмын. Өлтіріп кетпей ма, құрсын байқашы. Ананы қитсаңдар, ешкім түсіріп жатқан жоқ па деп, потом жестко айтып жатыр. Бірақ күлкілі. Күлкілі қалмай. Қырылып жатыр, иә. То есть ничего личного, там просто сравнительные моменты. Да, то есть все рассказывает. Основная мысль была, что я хочу быть как Назарбаев. Я соны жеткізгісі келеді. Что я из села, где он был. Я из села, в котором он родился, и я бы хотел также вот масштабно двигаться. Как его брат построить школы с бассейнами? Конечно, да. Бугатти Вейронмен неге развозка жасамасқа дейсің. Why not? Сөйтіп, короче, сөйтіп шутит. И мен қарап отырмын, мына бала кім екен деп ше, былай. Примерно түрі таныс сияқты да. И не де болса бір күшті стендап комик екен, қазір шыққаннан кейін фотоға түсіп аламын деп тұрмын ғой өзімше. Симпатичный еще. Иә, еще симпатичный. Астына шапкама бірдеңе киіп алған. Сөйтіп
былай шығамыз, бәрі қыздар деп фотоға түсіп жатыр. И мен очередьте тұрмын да бүйтіп. Можно деп ше? Он такой, да, дейді да. Деп фоткается. Ты же актриса, да, дейді. Мені, прикинь, Москвада біреу таныған, для меня это вау. Еще стендап-комик. Ты откуда меня знаешь? Ты где снималась? Без отсека. Да, я тебя видел. Там неделю назад, Дима, я еще думал. Интересно, где она? Деп ойладым дейді. Я думаю, қандай күшті ғой, енді тағы фотоға түсейік деп. Сөйтіп заобщались, и он мне говорит, мен де актерский курсқа барам. Стендап-комиктардың Хороший барлығы. курс. А он как называется? У нас не было названия, у нас просто самообразовались курсы из комиков. Типа я попросил Веру Дровенникову, она преподаватель по актерскому мастерству была на тот момент. Сейчас режиссер театра ДОК. Правильно? Театр ДОК. Актриса и режиссер да, театра актриса, ДОК. Режиссер. Руководитель, давай переиграем. Да. И, короче, я попросил ее просто делать курсы в стендап-клубе для стендап-комиков. И мы вот начали делать курсы, и там вот, знаешь, сразу вот как на тренировках есть, типа, начинающие, которые вот, у них что-то есть, а есть сразу вот, которые, у них все получается, и из них вот, да, вот как-то образовалась отдельная группа, продолжающая. И я встречаю Жазиру, вот сейчас я расскажу, как я встречаю Жазиру. За неделю до этого я, короче, жестко начинаю смотреть 5.32. Просто я тону в этом сериале. Атып атқан кезі ғой, ең шыққан как раз. И вот серия с ней, я смотрю эту серию, и я думаю, кто ты? Еще раз спрашиваю, что ты от нас скрываешь? Ничего не скрываю. Ты кто такая? Почему я тебя до этого не видел? И знаешь, просто вот она осталась в сознании, типа я ходил вот с этим образом, я думаю, когда-то где-то я с тобой познакомлюсь, приеду в Алмату, я по-любому тебя найду. И вот так вот запустил. Да, я хотел сказать, запустил. Запустил, и все, и забыл про это. И в один из дней я сижу, и негде выступить. Вот сегодня негде выступить. А меня зовут вот казахи в Москве выступить, типа, говорит, вот будут типа казахи, типа местные, которые здесь, выступить, типа, со своим материалом. А мне не нравится, сколько мне платят. И я такой, нет, я не поеду за 5000 рублей выступать. Типа 20 минут. Они говорят, нет. Да, 20 минут еще. Да, 20 минут. 20 минут надо это мало. Закрыть. Хотя у меня на тот момент и не было этих 5000. Но для меня это было типа, нет, я выступаю. Дауншифтинг, no. Не, да, типа, не пойдет. А в этот вечер мне хочется где-то выступить, и мне негде выступить. И я думаю, что есть, начинаю искать, и вижу вот это мероприятие, думаю, ладно, поеду, увижу много казахов, типа, я как раз соскучился по дому. И просто вот в последний момент, знаешь, типа, вот уже там 8:00 начало, я в 7:59 просто говорю, я приеду, выступлю в конце, денег не надо, я просто выступлю, я хочу провериться. И приезжаю, вот так вот что-то выступаю, все достаю, вот про ау, шутки достаю, все вот так вот выпуливаю. Хаз обязательно. Да, конечно, да. это, брат, это в конце было, чтобы вот так точку поставить, все. чтобы вот так вот уйти. И выхожу, и со мной фотаются. И я в своих мыслях, я думаю, со мной фотаются, и я такой, вы исчезнете из моей жизни через 15 минут, вы меня забудете. Вы даже не знаете, как меня зовут на самом деле. Они фотаются. И вот так вот она подходит, и вот так вот поворачиваюсь, и прикинь, у меня сначала матч идет, сознание и подсознание, что это она, но потом сомнение, потому что так, не может быть, что это типа... Да, это фантастика какая-то. Да, это актриса 5:32, как в Москве тут. Ты как вообще сюда попала? И я вот так на нее смотрю, я говорю, ты актриса? Она говорит, да. Я говорю, и мы начинаем выяснять, и я такой, нет, спасибо, как ты это сделал? И самое, что интересное, она вот так становится со мной фототься, и она вот так становится... Она становится между нами пространство, типа. Она становится просто вот так сфотаться, а я делаю вот так. Қазақтың салихалы қызын. Брат, я как удав, вот так вот. Я вот так вот
Вот так, говорю, мы вот так должны сфотаться. И мы вот так фотаемся, и все, сфотались, и пропала, прикинь, просто вот сфоталась и пропала из моей жизни. Ну, кино ғой кәдімгі. Это кино, брат, она просто вот исчезла, еще вот ушла с другом своим, просто вот так вот. Жаңағы бала ғой, жаңа өзіңнен деген. Быстро вот так мимо меня, вот так вот. И даже вот так просто сделала. Не пока, типа даже за руку, а просто вот так вот. Мен айтайын ба неге? Білесің ғой, батыстың балалары. Намысшыл ғой. Анау менің қасымда отыр, он все, он со мной познакомился, он думает, все, я буду тебя защищать. Он уже... Я чувствую по энергетике, еркек болып отыр, да, ол кәдімгідей. И мен айтамын, жүр Славамен суретке кетейік. Он такой, ну да, давай деп. Сфоткался, и мен түсіретін кезде вот так смотрит. Я думаю, я жырваңдамай-ақ қояйыншы, осы жақта жүріп сүйкімімді кетірмейін. Бүйтіп тұра саламын деп. И Слава бүйтіп құшақтап жатыр да, я такая... А я понял, я проверяю, брат. Я маркер делаю, я обнимаю и смотрю, как он реагирует. Типа, как парень или как друг? Типа, жігіті ма, жігіті ме. И я обнимаю и понимаю, такой, ты друг. Я понял, ты друг, все. Дерзкий западный друг. Даже не друг же, знакомый же просто. Сол кезде знакомый, но қазір мысалы жақсы досым болып кетті. Сөйтіп, короче, маған айтады, мен кетіп қалдым, білмеймін, қалай бірден істеп байланыстық, сосын айтады, актерский курстарға барамын мен. На стендап позвала. У меня сольный концерт был, и я ее на сольный концерт позвал. Өзінің сольный концертіне шақырады, сол жаққа барамын, сол жерде айтып береді ғой, мен тоже негізі актерскиймен қызығамын. И мен ойлаймын, стендаперлар актерскийға барса, вообще это потолок, наверное, потому что есть такая проблема, Қазақстанның бір кішігірім проблемасы бар, қазақтың актерлары шамалы әзілге жоқ па, қалай айтайын. Жоқ, әзілдейді, күшті әзілдейді, бірақ андай бір шеңбердің сыртына шықпайды, я. Андай қатты кетпейді, мысалы, біз деген әзілдесек бір-бірімізді ренжітіп қойғанға дейін әзілдесеміз ғой, там жылатып тастағанға дейін. Біздікер андай шамалы өз-өзін ұстайды ғой, андай. Үлкендермен әзілдеспейді деген сияқты, кішілердің шуткасына күлмейді деген сияқты. А мен ойлаймын да, бұлардың вообще кругозоры кең шығар. Давай мен де барайын, қанша тұрады десем, 300 рубль дейді. Бір занятие 300 рубль. Қойш, мен барып көрейінші. Өзімше тәтең деген. Таксиға мініп аласың. Таксиім сабағымнан қымбат шығады ғой. Конечно, Москва. Сөйтіп сабаққа келем, бәрімен танысам, бәрін көрсетеді. И мен сразу түсіндім, болды, мен осы жерде қалам. Келесі күні барып отказной жазам, жаңағы хатқа. Мен осы курстан шығам, анау-мынау. Ақшасын қайтарасыздар ма десек, я ровно қайтарып берді. Да, уйвай, прям вычли вот эти 3 занятия, которые я там была. И қалған ақшасын қайтарып жіберді, сразу перевод жасап жіберді. Жақсы болды деп 300 рубльға бара бересің курсташы. Аптасына 2 рет па? 1 рет па? 2 рет, по-моему. Біз командамыз болып, жаңа актерский курсқа қатысып жүрген балалардың барлығын жинап, есть приятные обстоятельства деген команда құрып, біз сахнада этюд ойнай бастадық. Блин, кайф, вообще. Тағындай история бар сендерде. Кажется, как будто что-то есть, который вообще... Короче, мен енді Москва білесің ғой, үлкен қала. Действительно адасатындай баршы, миың айналып қалады. Навигаторға қарайын ба, анау указательдарға қарайын ба деп жүресің да. И Слава екеуміз метроға кіреміз. А мен метродан шамалы қорқақтаймын, потому что адам деген бізде Наурыз болады ғой, Арбатта. Сондай күнде ғой, ойлашы. Елсіз көшеде всегда солай. И ана и так мен тревожный адаммын, мен вообще тревожный. Жылайын десең, біреуге звондайын десең, не можешь, страшно. И суета, и Слава говорит, жүр метромен. Екеуміз киініп аламыз, кетіп бара жатырмыз. Метроға заходим, маған билет алады. Пик деп өтем да. Ол да өтеді, пик деп. И до того адам көп қондай қысып тұрып та, бит адамдар көп. Тұрмыз бірден деп сөйлесіп келе жатырмыз. И мен ана бүйтіп течением ауысып кеткен ғой. То есть мына жерден вход, мына жерден выход екен да. Бүйтіп барам да, пик деп қайтадан шығып кетем. Обратно просто уходим. И Слава такой, ты куда, дейді да? В метро деп қоямын, ты вышла обратно. А біз очередьте көп тұрдық ше.
и Слава маған атау ашуланып тұр да андай. Еще спортсмен ғой андай. Шамалы тестостерон ғой жүрген. Жазира, слушайся меня просто. Пойдем дейді. Қайттан пик деп кіреміз да. И уже қорқамын ғой, мен тек Славаның артынан жүремін ғой. Сөйтіп жай мен үйреніп кеттім. Ну как он злился на меня. Кейінде айтып жүрді. Просто, прикинь, мы в очереди стоим, брат, ну там минут 40. Чтобы зайти в метро? Просто, да, вот мы с самого начала. Час пиктеміз ғой. Спускаешься вниз долго. Надо билет взять. У нее же нету карты тройки, она двигается на такси чисто. Это я везде готов, у меня все есть, но мне надо деньги закинуть. Я ей беру билет, себе беру билет. Мы заходим, еле доходим вот так вот, ну, сантиметр за сантиметром. Все, вот проходим, и у меня облегчение, знаешь, что мы зашли, а я еще есть хочу. Я очень хочу есть. Мы должны пойти покушать после этого. И вот так вот захожу, и просто вот, ну, человек вот, я не знаю, чем руководствуется, просто вот, типа, я лучше знаю. И вот дальше, и вот так, знаешь, нас поток разделяет, и я смотрю, думаю, куда ты уходишь? Почему ты уходишь? И она просто вот так зашла, смотри, вот метро, она вот так зашла, вот, и обратно, в очередь встала. Петь ты какой-то меньше. Еще там не надо вот так делать. Она подходит, дверь открывается, она думает, надо идти. И просто выходит с другой стороны. И что, обратно ждали потом? Я қайттан тағы бір. Мне пришлось выйти опять за ней. Давай я расскажу сейчас историю. Давай. Да. Я сейчас одну историю расскажу, короче, как нас позвали. Вот у нас шоу, да, мы, короче, классно выступаем, все, у нас собираются залы, и к нам приходят из посольства Казахстана. Ну, вот представители просто приходят, видят нас, и типа, видят нас, Жази, типа, а приходите к нам в гости всей командой. И нас всей командой зовут в посольство Казахстана в гости. И там накрывают дастархан, все круто. И, короче, посол, прикинь, посол нас встречает. Мы приходим, и первое, смотри, как я шучу. Мы заходим, и нас посол встречает, говорит, вот у нас вот здесь вот есть часы разные, типа разное время показано, вот Алмата, вот Астана, вот Париж там и этот. И я вот так вот смотрю на это все и такой, а Чималгана нет туда? И он не понимает шутку. Я вот так говорю, а Чималгана уже нету, да? И он вот так вот смотрит, и он такой, хорошая идея. Надо здесь поставить какое-то село. И я думаю, ладно, первая шутка уже мимо, я не буду больше шутить. И вообще идея шутить в посольстве очень плохая идея, знаешь? Там вообще не надо. Я в моменте все, я заткнулся. Я просто говорю, что типа я вот оттуда, да. И кто-то из представителей говорит, я знаю, где этот Шалкар находится. А Шалкар это село рядом типа с Чималганом. Вот есть другой Шалкар. Да, есть типа по пути в Чималган есть Шалкар село. Это типа плодоягодный, бывший называется. Уральский Шалкар еще. Что за фигня? Ага, Осы Алматы облысы. Я думаю, уже переименовали. Все. Переименуйте. Только Актюбинский Шалкар. Хорошо? И мы вот это вот обсуждаем, и в моменте посол, я не знаю, откуда он это узнал, он вот так вот говорит, Жазира, Жазира, а мне сказали, что ты на домбре играешь. И она такая, да, играю. И он такой, как раз есть домбра. И домбру достает. И Жазира вот так вот возле меня сидит. Я вот так вот на нее поворачиваюсь, и я такой, теперь ты в яме. И прикинь, он дает ей домбру. И она такая... А мен мектепте тартқам ғой. Келіншектен кім аттың? Жоқ, ерке сылқымды ойнадым ғой деймін. Ерке сылқым, это уже серьезно. Ойлашы, бүйтіп домбырада отырмын да, деп былай еще тырнақтарыммен бүйтіп. Что-то не настроено дейді. Не жоқ қандай, вообще. Ойлашы, мен дайын емеспін. Деймін да, бүкіл дастархан, бүкіл посольство бүйтіп қарап тұр ғой, еще біздің команда бәрі орыстар ғой, бәрі бүйтіп қарап тұр ғой. Өзім жалғыз біртүрлі екен, қалай болады екен десем, қазір уайымдама, екінші домбыраны алып келші дейді ғой. Посол вот так на меня смотрит домбырамен. И нені тартамыз? Я говорю, ерке сылқым. И пошла. И я там чуть-чуть начал. А он идеально играет, прям идеально играет. А мен кішкене басында істедім да, все, я сбилась, потому что я не повторяла. Қашан ұстаған ғой домбыраны. И мен я остановилась, и я просто деп тұрмын да, андай біз даже... Под фонограмму. Типа успевает. Посол деген мықты ойнап жатыр да ол кезде. И қарап тұрмын да, күшті ойнайды екенсіз десем, ты че?
сене біздің ұятқа қалдырып отырсың ғой деп. Мен ана жерде жоқпын ғой, мен уже болдым, қып-қызыл болып кеткем уже деп өтірік күліп андай деп уже кетейікші тез деп ұялып кеттім ше, жаман облом болды сол кезде. Нем бар еді деп отырсың ба, я деп Нем бар еді оғанда, мен домбыра тартамын деп айтсам, Біржан ғой. Никто не говорил, да, я слышал где-то, что вы играете. Я думаю, кто это сказал? Білмеймін, может, он просто наугад айтқан шығар. Вы слышали деп бере салды да саған, сен или я дедің ба? Жоқ, я слышал, вы играете на домбре. Я дед. Я дед. И после этого он вот так вот. Онда мен ойнадым ғой. Өштім ғой мен ана жерде. Прикинь, жоқ, ладно, оның артын жауып жібердік, бүйтіп әзілейді, бүйтіп деп күліп ойнап, шығып кеттік. Кстати, в этот день у меня, короче, проблема с регистрацией была. Типа, я уже просрочил регистрацию на нахождение, типа, в Москве, мне надо было продлевать. И я говорю, типа, я знал, что это донесу. Я знал. Посол говорит своему помощнику, вот он тебе напишет, возьми его номер, помоги ему, типа, с вопросом. А я не знал, что нужно сделать, знаешь, типа. И через день я ему пишу, и он мне не отвечает. И не ответил. Ол кісі қазір Қазақстанда бір жерде әкім болып отыр. Ойбай, әкім болып сол әкім мырза. Не, посол, типа, наоборот сказал, типа, помоги ему, типа, вот с этим вопросом, сориентируй. А тот мне не ответил, тот должен был помочь. Тот не ответил, а этот человек әкім, да? Сіздің жұмысшыңыз дұрыс жұмыс істемепті Москвада. Ятай. Во-первых, я сам кто виноват. просрочил? Ну да, я сам виноват. Бүйтеді маған. Айтады, мен конкретно сенің көтіңді ашайын. Опа. Что, бүйтеді маған, у меня просрочена регистрация. Оған дейін айтады, я хочу домой. Мамаға барып келу керек еді деп. Сестрам қалай болып жатыр, мен Алматыда концерт бергім келеді. Я говорю, ну вот, слетай, пошли, жүр. А мен 2 айда бір айда бір ұшып барып келіп жүрмін постоянно. Жүр, бірге барып келеміз. Жоқ деп жүреді. Мен ойлаймын, енді ақшасы жоқ шығар, білмеймін ғой. Сосын бір күні айтады, у меня, по идее, регистрация просроченная. Я говорю, ну ничего страшного, там, решим же, бірдеңе десем. Нет, просто уже год деген сен уже косяк қой. Мен білмеймін ол үшін қамай ма, не істейді, штраф сала ма. Депорт. Но она границада конкретно ұстап қалады, понимаешь? Сонымен, короче, просто 2 ай стрессовать еттік. Мә, не істейміз, не істейміз дедік та. 2 ай, дедік та. И августте айтады, все, мен августте концертке шақырып жатыр как раз. Бұйырып тұрған шығар, я, короче, слетаю. Не болса сол болсын, көрейік керек. Не болады там, границада 100 болсын, пофиг, мен концертке барадым деп айтам дейді. Говорю, давай. И мен жазадым, не болды, өттің ба, паспорт контроль ет. Өттім, бәрі нормально. Енді Қазақстанға жетуді айтсайшы. То есть Қазақстанда әлі ұстау мүмкін ғой. В Казахстане мне сказали, типа, у вас подозрение на 2-е гражданство. Типа, у вас 1 гражданство? Я говорю, да, у меня 1 гражданство. То есть там меня выпустили спокойно, типа, потому что я же официально работал. И у меня был, типа, хороший бэкграунд, типа, заход, выход, ну, типа, и я как есть сказал, я говорю, я просто забыл, что у меня нету, оказывается, регистрации. Ну, типа, просто забыл. У меня вот была на определенное время, она закончилась, и мне сказали, все, там оплатите штраф, все нормально, типа, у вас там появится, не переживайте. Все, я довольный, домой прилетаю, вот так вот захожу в вебку, смотрю, у нас уже, я думаю, я дома, скажите мне добро пожаловать. Он говорит, подождите. Паспорт забирает, и полчаса его нет. Он возвращается, говорит, подозрение на 2-е гражданство. Где, типа, квиток вот этот? И я такой, я не имел в виду, то, пожалуйста. Сол сәттен бастап қазақша сөйлей бастады. Да, в этот же момент я такой, қанағаттандырылмаңдықтарыңыздан. Ой. Сондай казачник болған, а так сен. Ну да, сейчас я так не делаю уже, все. Я штраф заплатил, у меня всегда есть регистрация. У тебя же этот голубой паспорт. Я имею в виду, если я в Москву еду, я всегда регистрируюсь. Все. Вот. Ну, духовно стать болсаңдар. Что ты там говорил про меня? Ты что-то хотел сказать? Что-то еще хотел рассказать? Что-то про январь. По январьским событиям. Драки в баре дедің ба? Драки болған жоқ? Что-то туалетте құсқан дедің ба? Ничего не было. Эй. Просто мы с ней ругались, знаешь, часто ругались с ней.
Почему вы она ругались? истеричка. Она Вы истеричка. что, встречались, что Она ли? если ругается, она прям ругается. Кім айтты? Она прям ругается, прям вот так вот, знаешь, если она что-то тебе говорит, она вот так в душу тебе говорит прям. Короче, Просто не Слава заходит. ак, Слава пек. Ты хороший. Ты чувствительный, хрупкий, хороший. Ой! Да, хороший, чувствительный. Чувствительный, хрупкий, хороший спортсмен. Вот смотри, какой это человек. Сейчас я тебе расскажу, какой это человек. Мы, короче, начинаем отношения. Все хорошо идет, все хорошо идет. Отличное отношение. Встречаем Новый год вместе. Круто проводим время. 18:15 вечера. 1 января. Да, 1 января, 18:15 вечера. Алтын өмізге. Она меня бросает в комнате у себя. Просто вот так вот я стою, вот так она стоит, и она мне вот такой вот монолог читает на полчаса. На полчаса монолог читает, вперемешку на казахском, на русском, вот так вот, все, вот так вот меня выплескивает и говорит, все, мы расстаемся. И мы расстаемся, и я же не могу остаться, мне надо уходить, и я ухожу, и я просто, знаешь, снег идет 1 января, люди, бля, веселые вот такие вот, а я вот так вот иду. Очень грустно, и у меня выступление в этот день. У меня в этот день я выступаю, у меня типа через 40 минут выступления, и я пешком иду до стендап-клуба, прихожу туда, и у меня весь монолог про то, что я сейчас в отношениях. Я выхожу... Не та энергия. Вообще не та энергия, просто все... Андай эйфорийный монолог бар. Отношения. Я его вот так расскажу. Отношения это... 1 января потерпи чуть-чуть. Ты, во-первых, не драматизируй. Че, Слава, сен вообще үйленейін деп жатсың ба? Не болып жатсың? Нет? Кімге үйленеді ол? Қазақтың қыздарын жақсы көретіні бар еді ғой. Өткенде орыстың қыз жүрген. Жақсы. Мен де көте шығармын, короче. Ол перекус. Перекус? Ай, алластай. Давай. Кейбір перекустар перекус болуға өз басымен өзінің бақытын іздегендей жабысады демекші. Сырласу бөлмесіне өтейік. Сырласу бөлмесіне өтейік. Соңғы перекустың дәмі қалай болды? Прекрасно. Прекрасно болды? Иә. Өте жақсы. Не насытился, но... Байқа Не сен насытился, да. Бір андай стакан полетит. русская кухняда андай күшті. Пельмень ба? Маған бешбармақ ұнайды. Жоқ, соңғы перекусыңды айтам. Перекус Күшті бір пельмень. Әшейін бір пельмен шығар магазинде. Жоқ. магазинский. Молодец. Кеттік тағы бір көтеншерская история айтып жіберейік, қандай не бар тағы. Екеуің бірталай Москваны көрсіңдер, бірге оқыпсыңдар. По-любому бір күшті историялар бар ғой. Дұрысы, Славаның несі бар, мысалы, қуат, мысалы, ішіп алса. Көрдің ба ондайын? Сондай болсын ба? Жоқ, мен Славаның қанша танысам да ондай қуатын көрмеппін. Қуады бұл! Нормально, если честно. Слава үлкен қыздарды жақсы көреді. Иә, кім? Мойында. Мен сені түсінемін. Или было время, когда вот... А что ты покраснел? Было время. Так сложилось. Так сложилось. Бойда жігітсің, онда тұрған не бар? Бойдағы жігіт 96 жылғы. Иә. Үлкен қыздарды ұнатады, онда тұрған не бар? Онда тұрған не бар? Маған да 2005-тер Үлкен, скажи, какие именно? Сейчас подумают, с 60-х годов. Қай жылы мен білмеймін. 35-40. Сондай ғой, примерно. Какой 35-40? Енді қаншада? 32. И 32 ден Слава, менен кішкентай. как бы ты себя не успокаивал? Почему ты это вспомнила? Милфы бывают добрее. Она видела прям вот так вот, на расстоянии вытянутой руки. Вот так вот. Жоқ, мен бүйтіп тұрмын, бір вечеринкаға келдік. Стендап комиктар бәрі жиналып, бірдеңе, Хэллоуин ма, бірдеңе отыр.
да бүйтіп как дела, йо чик бүйтіп тұрдым да, бүйтіп коктейль алдым да. Бірақ Пашка сорсын отырмайды. Бой ол маған. Страшно, Славаң басы кіріп кеткен. Я был пьян. Біздің Славам Я адек был қоям. пьян. Енді Я алкоголь. пьян был. Я выпил тогда, знаешь, у меня сердце разбито тогда было еще. Ух ты. И я вот просто вот я витал в этом всем. И смотри, вот самое главное, вот я был пьян, но я, знаешь, все равно типа такой какой-то Слава во мне, он такой, хорошо, что никто не видит из твоих близких вот эту ерунду, эту грязь. И я вот так вот меня поедают с этой стороны, вот так вот просто слизывают мое лицо, и я вот так вот поворачиваюсь, и Жазира вот так стоит. Жақсы енді дедім, ертеңнеше сабақ қой. Келесі күн сабақ қой. Отырып қой сабақта. Слава пришел? Нет, еще не пришел. Юр, знаешь, что вчера было? Че, иди сюда. Бәріне бәріміз. Я только захожу, сразу вот так вот. Сол осындай адаммен доспын қайтемін. Коташа, конечно, кайф емес па досың осындай көріп қой дос боласың, по идее. Енді қара, сенің осындай бір күшті көтеңді ашты Жазира. Бұл да енді пенде. Бұл да адам баласы. Қателеспейтін адам жоқ. Қателеспейтін тияқ жоқ, Москвада жерді әй дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ. Бұяқтан да бір кішігірім болған шығар осындай бір. Надо вспомнить, что еще было с тобой. Мен? Бір щеголмен. Вот, я хотел бы, нету, ни с кем не целовалась. Вот сколько я ее знаю, ни разу не видел, чтобы с кем-то целовалась. Даже за ручку не ходила ни с кем. Короче, Слава деп танысады ғой бұл. Мен мұны бір күні Станислав деймін ғой. Мен қайдан білейін? Вячеслав екен ғой сөйтсем. Она же до конца мне объясняет, почему Слава это Вячеслав. Кому-то я виноват в этом. Мен Вячеслав деген Витя ғой деймін ғой. А Витя кім? Виталий. Ой, я тебя понимаю, я через год-полтора, что ли, нашел, сказал, Слава деген Вячеслав. Я, прикинь, мен Станислав деп слайшы. Станислав Никифор. Станислав ол Стас. Неге оның славы бар онда? Станислав. Слав корень емес, Слав окончание. Станислав. Стас. Окончание. Станислав. Влад. Владислав. Витя. Виктор. Владтың аты Владислав. Я. Мен Владты Влад деп жүрмін ғой. Сол ғой, да, мен сені түсінемін, мен әлі күнге дейін шатастырамын, типа, Станислав, Вячеслав, кім Коля, кім Аня, әлі күнге дейін шатастырамын. Андай да, аттары өзі мынандай да, типа, Вячеслав, Станислав, Александр, деген. Саша, Александр. Сашка. Я, Катерина, Катя, деп андай, чик-чик, просто срезали. Демо-версия. Жоқ, Слава Вячеслав екенін өзім бақы болдым, так что нормально. Сен Руслансың ғой? Руслан, да. Болды. Руся, деп айтады кейде. Үйленіп болмадың ба кезінде? Сама же бросила меня. Сол екен отношения. Отвечаю, сама бросила. 2 раза меня бросила. 2 раза. Меня, я в ахуе, блядь. Короче, былай ғой, жайлап аяқтай берек. Қазір сенің жасың, полный жасың нешеде? 28. 28. 28 жасыңда қандай осознание келді сейчас у тебя? Вот, я вот это понял, 28 дейтін. Бір зат, коротко в одном предложении. Четко разделять, что есть 2 правды в жизни. Это то, что ты чувствуешь, и то, что происходит на самом деле. Проработанный. Сен, Жаке. Сен қазір нешедесің деп сұрайыншы, пожалуйста. 28-демін. Сен де 28-десің ба? Екеуің жассыңдар ма? Иә. Өмірде мантыдан басқа ештеңе деген жоқпын десең. Ойнап айтамын.
оқыған О, екен. жоқ, ол арзан Обманка жайдарманнан называется. кейін шутка. Өмірде түйгенім. Я поняла, что в жизни нужно эволюционировать всегда. И на этом пути тебе может помешать только твое эго, или, как это можно назвать по-другому, твоя гордость. Если ты его сможешь побороть в этой жизни, то у тебя получится абсолютно все, что ты хочешь. Вот это я поняла. Крутяк. И это касаемо во всех сфер деятельности, сфера жизни, сфера личных отношений и работы. Везде нужно уметь где-то сломать свое эго и уже сделать шаг. Круто. А я понял, что никого нельзя осуждать. Потому что если ты кого-то осуждаешь за их действия, ты не умрешь, пока сам не переживешь это деген шын екен. С вами был Қарапайым шоу. До скорых встреч. Пока. Қанат, мен сенен бір нәрсе сұрайын деп жүрмін. Осы уақытқа дейін анаңды іздеп, анаң сені не үшін тастап кеткен білгің келмеді ме? Жәнібек, мен саған айттым ғой. Мені бала кезде мынандай сәбиді китайский сумкаға салып, мусорға лақтырып жіберген мен. Мен 12 жыл детдомда өстім. 12 жыл түрмеде жаттым, шіріп. Мені бірде-бір адам іздеп келген жоқ. Бірде-бір адам. Неге мен біреуді іздеуім керек, а? Айтшы маған.